Касының таңғы сессиясында 1 доллар 332 тенгеге теңесті. Айырбастау пункттерінде 433-434 тенгеге сатылып жатыр. Бұл қара мұнай құнының құлдырауымен байланысты. Мұнымен қоса әлемдік нарықтағы тұрақсыздықтан еліміздегі жеке және заңды тұлғалар долларды жаппай сатып алып сұранысты арттырып жатыр дейді. Кәусар Аяпбергенқызы тақырыпты тарқатуға әзір. Кәусар, сөз өзіңде. Рахмет, студия. Я отандық валюта біртіндеп болса да күн санап қымбаттап келеді. Мәселен, кассе биржасында бүгін тенгенің құны 332 тенге 23 тиын. Бұл кешегде не бәрі 31 тиынға қымбат. Дегенмен тура бір апта бұрын курс 328 тенге болатын. Экономистер мұны халықаралық нарықта мұнайдың арзандауымен байланыстырады. Мәселен, бүгінде Нью-Йорк биржасында WTI құны не бәрі 36 доллар 25 цент. Brent болса 37 доллар 70 центке дейін түскен. Халықаралық нарықтағы сарапшылар мұны Америкадағы шикізат қорының күрт өсуімен 4,3 миллион баррельге дейін жетуімен байланыстырған. 90 айындағы фьючерс келісімдері 37 долларға дейін түсіп кетіп отыр. Бұған негізгі себеп, жалпы қазір осы коронавирустың екінші толқыны салдарынан туындап отырған Европа елдеріндегі локдаун режимдерінің қойылып отырғандығы. Себебі осының салдарынан өндіріс қысқарады және сол өндірістің қысқаруы шикізаттарға деген сұраныс төмендеді деген сөз. Бұған дейін де халықаралық валюталық қор алдағы уақытта мұнай бағасының минус 32% төмендейді деген болжамын жасаған болған. Бұл да белгілі дәрежеде өзінің ықпалын тигізбей қойған жоқ. Дамушы нарықтардағы валютаның арзандауы мұнай бағасымен байланысты болса, тиісінше мұнайдың арзандауы әлемдегі геосаяси жағдайдың шиеленісімен байланысты. Оның ішінде келесі аптадағы Америкадағы президент сайлауы бар, Таулы Қарабақтағы шиеленіс, Ресей мен Түркия президенттерінің әр апта сайын жасап отырған өткір мәлімдемелері бар. Сарапшылар бұлардың бәрі жалпы геосаяси жағдайды күннен күнге шиеленістіріп бара жатыр дейді. Ал біз оның бәрін бақылап сіздерге жеткізіп отыратын боламыз. Әзірге айтпағым осы болды. Студия, сөз өздеріңізде. Иә, Кәусар, жыл соңына дейін теңге бағамы 450-ге дейін жетеді деген болжам бар. Рахмет ақпараттарыңа.